а трапециясында ады б деген ә, неге тең екен окей цд а деген тар, ә, векторға тең окей М -м е деген ә, векторды еф, ф F ке қарайды значит немен тап дейді а е деген тариф ә, векторды а және б вектор енді қараңыздар Еф-ті мен ұм, сал бұл айтамын Маған не берген? а ады берілген иә ады берілген болсақ онда маған еді керек болады и не берілген маған Цыды берілген міне керек болса онда менің қолданамын мен F-діні ны енді қараңыздар бізге мына үшбұрыш қолдану керек болады ф д е мен алдындығы стримге айттым сіздерге бізде минау, а, векторларды қосудың ережесі бар ол қалай міне біз мынандай нәрсені іздейміз міне мына вектор мына жерден басталды қараңыздар міне EF деген вектор басталды и ары оны кім жалғастырды ф ті жалғастырды значит бұл жерден қандай теңдік аламыз бізде е д деген вектор тең болады неге EF деген вектор мен ненің қосынсы? ф д деген вектордың қосынсына тең деген не аламыз теңдік аламыз міне осы жерден е шығады ал енді бізге ең бұл жердегі ең главный проблема ол фдн е д мен, e мен f-діні өрнектеу қатынастарды көріп тұрсыздар ма қатынасты жайдан жай бермеген енді қараңыздар 7 ae ден екі есе үлкен дейді 7 ae ден екі есе үлкен егер ae x болса анау екі x деген сөз ғой то есть бұдан біз қандай қорытынды аламыз біздің 7 деген векторымыз кімнің адының қандай бөлігін құрайды екен a үштен екі бөлігін құрайды деген сөз міне осы нәрсені түсініп аламыз енді а деген бізде берілген ғой міне бның сонда бұл екі б бөлінген үшке тең екен ғой еді дәл сол сияқты f ға қарасақ енді фд да бұл жерде сәл сәл өзгешелеу ф д цфтен үш есе үлкен екен бұдан түсінетініміз f д неге тең екен cd ның қанша бөлігін құрайды төрттен үш бөлігін құрайды бөлікті енді түсіне аласыздар деп ойлаймын неге үштен төрт болып кеткенін оның с да бізде а міне как раз мен а мен б ға келуім керек қой міне мен тауып алдым ба ф мен е д тауып алдым болды енді е әкеп әкеіп орнына қойсам нені екі б бөлінген үшті немесе оны былай жазайық үштен екі б тең болып тұр маған керек кім е қой е -Ф қосу мына жақта кім тұр f д ны да тауып алғанмын жаңа ол төрттен үш а енді мынаны мына жаққа минус қылып жіберсем көрдіңіздер ма есептің жауабы шығып тұр минус төрттен үш а деп өткізіп жіберемін ғой мынаның қасына үштен екі б тең екен кімге тең екен е деген векторге мынау ә... деп ойлаймын жауабы иә yeah.